Маған да жан керек, жандар. Маған да нан керек. Иә. Қолыңызға ұстаған Біз былай қылайық қазір. не мақсат? Қазір қараңыз. Қағазға шығарды. Сөзім мағанасы. Тыңдаңдар. Сөзім мағанасы. Иә, вот көрдіңіздер ме? Не, мына жерде 2 есе 3 есе деген. Дұрыс қой. Жоқ, нараны тыңдасаңшы енді. Тоқта, енді мына тоқтатпа. Миллион 340 мыңға сен корпус шығардың. Және қағаздағы Иә. Ол жерде фурнитура бар, блум бар, тас бар. бәрін айтқан жоқсың, дұрыс па? Ол давай 4 метрді қазір алып. Сол 340 мыңға блуммен, таспен, как положено, заказ берейік, крашенныймен. Сол үшін барамыз ғой бүгін мен. И группаға салмайсың, бүкіл әлемге, бүкіл Қазақстанға жер өтсін сен. Дұрыс қой, ертең мен барамыз ғой. Неге бар? Сен қара, мен сені оң Байса қазақ байсын дейсің, нарта тұрған бәрі басқа біреу ма не? Түсінбедім, не деді? Өзің айтты, халықтың көзінше айтты, сау. Міне қара сенің Ертең мен толық есептеп беремін ғой. Міне менеджер Қазір есептеп бересің ма? Мен шағасының бар ғой, тапқан бала шағасының есіне епсің сен бауырым. Сабырмен. Қара, сенің жаңа менеджерің берген есептеп Нардан есеп ал. Жетпіс деген қайда? 1 метр равно 70. Иә. Тұратыр. Халықтың нәпақасын тауып бере аласың ба? Халықтың нәпақасын тауып бере аласың ба деймін? Қазағын байсың. Қамнан бәрі қарапайым қазақ. Мен өкіметтен біреу көріп жатсыз ба? Қарапайым қазақ. Арасына іріткі салғанша нормальный блогер, қатын блогерлердің бір историясын көрсей, сен содан мағлұмат алып соған қараймын. Сен қарапайым халықтың арасында өзің айтасың. Кәсіп жасаңдар, мен үйретемін. Сол сияқты. Давай, түсіріңдер, иә. Сабыр. Айтып берсін бұл. Қараңыздар. Не болды? Жағдай не болды? Мен үйге Ya. Çakılsa. Kılmaz. Bunda sandarsın. Geldiler o şimdi. Koy bunu. Cevap verin. Bize kimse sevmezsin. Bunda. Sen kimsin? Давай. Siz көрдіңіз бе? Ағайын арасында мынау мінез. Мұның бәрі ағайын. Ана бергенше істейміз. Мысалы, сол сияқты сіздер қандай не туғызып жатқаныңыз көптісіз ба? Көптісіз ба? Аңдап сөйлеу керек. Тыңдай. Жоқ, ал, давай, кеттік. Ал, жоқ, кешірім сұрама. Бірінші, не жағдай? Ана видеоға жауап берсін. тұра тұрыңыз, мен бір сұрақ қояйын. Сіз жаңағы видеоны түсірдіңіз. Иә. Оның алдында информация бар менде. Бүйтіп айттыңыз, міне, бәріміз бірінші видеоңызда. Жаңағы шуруп бұраған үшін осынша ақша алып отыр дедіңіз. Білмеймін қанша шуруп екен. Иә. Сонша дедіңіз. Ал сіздің жаңағы видео түсіргендегі сол неңіз мақсатыңызды түсіндіріп беріңізші. Не үшін? Қалай ол? Енді мен былай маған бересіздер ме? Біз өзіміз мебель жасаймыз, есептеп көрдік. Маған сөз бересіздер ме? Бермейсіздер. Или ұрып тастаңдар ғой сразу мені. Сенің мақсатың сол саған керек. Тұра. Мен жоқ, или бағылайық, біз шешек. Айтпай қойыңыз. И шешсек, или вообще болмайды ғана шешек та. Міне, қараңыз. Айтайыншы мен, не болған айтайыншы. Мен айтайын, біз саған келіп тұрмыз ғой. Біз, міне, қараш, Бақтияр мырза, қараңыз. Біз берген ағаны мынандай кезден бастап танимыз. Міне, мен кішкентайым мынандай кезден бастап. Сіз қазір мына жерде отырғандардың бәрі берген ағаға, біз ағайын туыспыз. Бәріміз былай оршын. Сіз біздің мына екі ортаға іріткі салып отырсыз бір сөзіңізбен. Болды, түсіндім. Енді сол сөзіңізді түсіндіріп беріңіздер бізге. Сол сөзіңізді жаңағы видеоңызды жоқ халықтан кешіріңіз. Удалить болды. Екінші видеоңызды айтпай ақ қояйын. Сіз мына жерде еще екінші видеоңызда түсіргенсіз.
қазір міне уже провокация. Қазір бәрі уже жиналады. Иә. Мен бәрін біліп отырмын дегенсіз екінші видеосыңызда анық айтқансыз. Иә. Біліп Енді отырып көріп тұрмын ғой, жаңа келатқанды айттым ғой. ойластырып жасағансыз. Енді қараңыздар. Мен Қандай мақсатта жасадыңыз деген мақсатыңыз не сонда? неге қол жеткізген? Тыныш жігіттер, тыныш түсіндіріп бәрі видеоға түсіріп тұрсыңдар ғой. біз үйге мебельшік шақырдық. Аха. 4-те 4 метр, 4-те 4 метр мебель бізге шығарып берді кухня. Кухня. Сөйтті де 1.109.000 теңге ақша шығарды бізге. Үш түрлі баға, үш түрлі. Мен қазір оны бірден көрсетіп алып бересіздер. 4 метрге қанша шығады? 4 метрге шығарған кезде 1 метр 77 теңге болды. Ең минимумы. Максимум 130-120 мың теңге болды. Ішінде жаңағы фурнитурасы бар, ішінде анаусы бар, мынаусы бар, мынаусы бар. Жоқ, мен білмеймін аға. Мен просто қазір тұра тұрыңыз аға. Мен сұраған нәрсемді айтып жатырмын, болды. Мен сұрадым, айтып жатырмын, болды. Енді қараңыздар. Сосын алдымда қараңыз. Одан кейін не істедік? Біз логистиканы есептедік. Сосын мен тұрадым да айттым, мебельшіктер қанша алады? Тұра тұрыңыз. Иә. Енді қараңыз, мебельшіктер қанша алады деген кезде 150 мың теңге алады деді. Болды. Енді мен есептеген кезде қараңыз. 308 минимум болды ма? Одан кейін жаңағы 10-20 мың теңге жолына кетті. Біз айттық, мынардан замерщик барса 50 мың теңге дедік. Еще плюс. Жоқ, енді мен нем барымды айтайыншы, не істегенді айтайын. Болды. Енді қараңыз, сосын 150 мың теңге мебельшік дедік. Біз кеше бүгін уже біздің кешке біз 10 клиентке барып өзіміз өлшейміз, өзіміз кесеміз, өзіміз тестіріп бәрін жасаймыз осы 10 клиентке. Айтқан сөзімді мен халықтың алдында жауап беруім керекпін. Потому что, енді қараңыз, мен ол информация қаяқтан келді? Мен мына жақтан жинап, содан шыққан информация. Өткен неге? Менің мақсатым не бұрада? Мақсатым не болды? Ең соңғы мақсатым не болды? Мына жерде барлықтарыңыз мебельшіксіздер. Ана жақта халықты әкеп берсек, сосын мынарда мебельшіктер 150 мың теңгеден өздерің өсін. Мына 10 клиент екеуі менмін. Міне, мен 500 мың алған кухняны 502 мың есептеп бер, сенің жаңа менеджерің Зәуре. Мына 700 мың алған кухняны 639 мың теңге есептеп берді. Ал сіз оны мынаны есептей аласыздар, сіз неге өтірік сөйлейсіз? Міне 10 клиенттің дұрыс қой, енді неше метр мынау? Міне, мен сол қыздың жазған, Зәуренің жазғаны. 330-ның кухнясы. 4 метр кухняны деп айтқансыз. 109 мың теңге. 109 мың теңге. 1 миллион 109. Жоқ. 308 мың. Бақтияр, 109 мың теңге қайдан шығарды? Кім информация шығарып отырса? Мына жерде, например, услугаға кесілетін адамдар бар. Сен мебельшіктер жұмысшылардың ақшасын. Мен сізге бір сұрақ қояйын. Сіз мына кісі видеоны түсірдіп, разговор жоқ, бизнесіңізді дамытқыңыз келеді, бізде дамытқыңыз келеді. Сіздің жаңағы жағдайыңыз, тақырдыңыз, видео түсірдіңіз, келісем, разговор жоқ. Енді сіз жаңағы видеоны түсірген кезде сіз неге бір қарамадыңыз сол видеоны? Жоқ, сіз қандай мақсатта түсірдіңіз? Мен орда, мен 10-ақ келесіз дедім. Ненің қаншаға шығады сіз жақсы білесіз. 4 метр кухняны қазір есептеп беремін заңшы. ЛДС-мен түсіндіріп беремін да? ЛДС-мен. Жоқ, ол ЛДС-мен есептеп беремін, ол сумаға шықпайды балам. Бұнда сіздің күнәңіз берген аға. Бір адам саған қымбат есептелмесін, общий бүкіл мебельшікке топырақ шашып отырсың. Сен именно конкретно сол есептеген аренда алып отырмын. Оны кім төлейді нахуй? Жұмысшылардың бәрі 15% алады. Кім ол 150 мың деген айтшы. бәріне топырақ шашып отырсың, сен бір адам істеді ма, именно соған айту керексің сен. Сен айттың, мен 2-3 шуруп бұрағанға 4 метр кухня несіген замер вообще тегін жасаласың. Дизайнерский проект болса, төленеді ол. Дизайнерский проект, білесің, бір дизайнерский проект, бір квартираға 3 миллионнан кем ешкім жасамайды. Мен, мысалы, қара, мен бар ғой, мысалы, біз оны көрген жоқпыз. Жаңа салып тұрған, осы сөйлеп тұрған. Сен провокаторсың, сен аузына шыққан сөзге ответ бере алмайсың. Мен клиент жазғаннан кейін содан қозғалдым, міне. Міне, мына бағаны мен клиентке жібердім, содан кейін провокаторсың, чистана. Қаншама клиенттер жалып жазып жатыр. Менен не алғыларың келіп тұр? Жалып айтып. Екі клиенттің уже. кеше 2 видеомыз бар. Өз сөзіңді жоққа шығар. Жоқ, енді қара, давайте, ең соңғы сұрақ не ол? Қайтып бар? Қараңыз, мына кісінің енді ақшасын қайтарып бересіз ба? Енді мына жаққа келіп видео түсірмей ақ қойыңыз. Бүгін уже шешілді ол, Ол шешілді. Енді қараңыз, біз енді сіз
біздерге заңды түрде уже бізге андай мәжбүрлеп тұрсыз да бізді сізге үстіңізден шағым жазуға. Сосын азын аулақ ақшаға ұсақтала бермеші, ер азаматсың ғой сен. Қатындар жүр ғой блогер, содан көрсе солардың историясын. Көрсе солардан үлгі асай сен нахуй. Еркексің ғой. Қатындар бар ғой, қатындар. Солай болсын. Мысалы. Бізде мына жерде ешкіммен ренжіскіміз келіп тұрған жоқ, сөздің шыны керек. Задатсыз қайтарып беріп жатырмыз. Раскройын кестіріп тағамыз. Бүйтеді, крашный деген 6 метр кухня дейді, 300 мың теңге тұрады екен. Қалған ақшамыз қайда дейді. Армадаға бар бал. Қалған ақшамыз қайда дейді. Армадаға бар ма? Армадаға, братан. Армададан да заказ алып істеп жүріп жоқ. Крашный деген мағына не ол мысалы? Пленканың мағынасы не? Ламинаттың мағынасы не? Білмейсіз ғой аға сіз. Қараңыз, бұрын жай топса үшке бөлінеді. Үшке біз еще жоғарысын салмаймыз, ол дополнительно қосылады. Біз жай өзіміздегі нарықтағы салмаймыз. Енді қараңыз, Бақтияр мырза қараңыз. Менің толықтыра алмаған сөзімді балалар толықтырады. Давайте, айтыңдар. Ағашы, мынау ертең тағы бар бұлықтан жүрмесін, тиктокта мені өстіде деп тағы шығып жүрмесін. Жоқ, мына кісі өзінің есі. Мені боқ салады деген әңгіме болып жүрмесін. Бақтияр мырза. Жоқ. Барада ешқандай не жоқ. Сіздер өздеріңіз нелеріңізге келіп тұрсыз ғой. Иә, боп саладыға әңгіме айтпаймын, мойындамапсыңыздар. Жаңағы енді еркек адамсыз ғой, айта салыңыз. Не айтайын? Енді өзіңіздің кемшілігіңізді, қателігіңізді айтсаңыз. Ол мебелдің мысал үшін Инстаграмыңыз қайда? Жоқ, мына сіздің кешегі Инстаграмыңызға жүктеңіз. кеше қолында ұстаған. Қоям бүгін кешке. Жоқ, қараңыз, кешегі есеп қолыңызға ұстап жүрген 340 міне шықты дегенді қазір алыңыз. Міне ламинат, міне пұрмықырасы менде осындай ашықпа кетіпті дегенді айтсаңызшы. Жоқ, мен бүгін қараңыздар. Кеше мен 10 клиент алдым ғой. 10 клиентті мен өзім бүгін бәрін есептеймін былай, сіздердің көздеріңізше айтып беремін. Жоқ, 10 клиенттіңіз мен өз бағамнан асып кетіп тұр. Екеуі менмін оның, екеуі мен жасатпаймын. Өйткені қара 700 мыңдікін 639 есептеп тұрсың, 500 мыңдікін 502 мың есептеп тұр сенің менеджерің. Мен оған жасатпаймын. Сен міне мына баған 3 метр кухня, 3 метр кухня, 502 мың теңге. Соған жауап бермейсіз бе? Міне, емдеп Бұл жердегі жігіттердің бәрі адал еңбек, маңдай терімен қолтығы мұқсашып жүрген жігіттер бәрі сен сияқты халықты құлақтан теуіп алдап шетелге шығып, ерті құлақтан теуіп жүрген жоқ. Бұл жерде таза күшпен жұмыс істеп Давайте, Бақтияр мырза, айтыңыз. Не айтайын, айтыңызшы. Болды. Былай қылайық, давайте. Кешірім ба сіздерден кешірім ба? Болды, қараңыздар. Жоқ, тұра. Тұратыңыздар. Түсіріп, уайымдамай қойын, түсіріп. Мен түрме қарап түсір. Ал. Ой, осын салам. Демонтаж жасап бірдеге жіберіп жүрмейді. Ой, уайымдамай қойын, мен ондай нәрсе жоқ. Жоқ, қараңыздар, мен араға бәріп келем. Сол үшін де маған да жан керек, жандар. Маған да нан керек. Ал достар, халқым, мен кеше мебель салдым. Мебель салған кезде менде мына жақта іште шыққан 308 мың, мына жақта 1 миллион 100 мың салған болатын. Мына жерде менің артық сөзім жаңағы мебельшіктер сіздерді алдап жатыр дедім. Ал негізінде о жерде алдап жатыр емес, ол кезде ол конкретно түсіре бер, берсе, нең бар берсе, сөйлеп тұрмын ғой. Просто менің конкретно мысалға мен бүгін даже сіздерге есептеп точно бағасын шығарып берем. Өйткені менде 10 клиентім бар. Ал енді әрі қарай мына мебельдердің алдарына артық сөзім кетіп қалған болса, кешірім сұраймын. Жоқ, жаңағы қара 1 миллион 200 бен 340 мың теңгенің разницасы қайда ол? Сіз распилдің қағазына ЛДСП 16 мың теңгеден кескіздің загадкасы бар. Сол 340 мың теңге. Ал енді оған кіретін фурнитураң бар, сондай бар екен, мен соларды есептемеймін. Сол үшін ғой, сіз соны есептемеймін. Енді дұрыс қой, есептеп берем ғой бүгін. Күте тұрыңыздаршы. Аға, сіз қалайша 350 мың теңге шығардыңыз?
Маған соны айтыңызшы. 1 метрі маған 1 метр 77 мың теңгеден есептеді. Енді 3-ке көбейтіңіз. Иә. Мен ол алған информациям. Мен оны есім шығам. Иә. Осы жерде мен бұны сол информацияны алдым мен. 1 метрі 77 мың теңге. Иә. Мен даже не иә. Мен емес қой есептеген. Иә. Мына жерде қараңыз, мына жерде қаншама халық бар. Әйел адамдар бар, 6 бала бағып. Қыстың суығында, жаздың ыстығында базарда отырған. Солардың нәпақасын 20 жыл болды. Ақпарат айтасыз. Негізсіздікі дұрыс емес бұл жерде. Бұл жерде сізді реклама жасап бұл жерде берген аға айтты ғой. Мына жерде қараңыздар. Мен білген жоқпын деп айтты, иә? Баланы несі шала, баласы білмейді. Бекең ағам тыңдайықшы. Жоқ, берген аға реклама сал деген жоқ маған. Мен тұра тұрыңыздар. Берген аға реклама сал деген жоқ, сразу айтайын. Берген аға маған мына жерде клиентімді көбейтіп берді. Болды. Иә, клиентімді көбейту үшін тұра тұр, мен өзімнің жұмысым жасадым. Мен өз жұмысым жасау үшін мына жақтан информацияны алып бастадым. Қандай жұмыс істейді? Мына халық қандай жұмыс істейді? Білмейсіз, соны айырып алып айтуың керек. Бармай салмау керек ондай. Берген аға қараңызшы. Мына жерде сіз Берген аға қараңызшы. Сіз мына жерде бұл сіздің қателігіңіз біріншіденші. Сіз мына жерде клиентіңізді көбейте алмасаңыз, сіздің мына жерде условияңыз нашар болуы мүмкін. Міне, саусақпен көрсетсе, мысалы, жақында ғана ашылған мына кім? Условиясы жақсы. Көп адам барады ол жерге. Ешке далаға кетірмеңіз. Халыққа дұрыс ақпарат беріңіздер. Кім қалай жұмыс жасайды, кесіп береді, соған барады ма адам? Кім дұрыстап, әдемілеп кесіп береді? Жоқ, андағы сөзіңіз үшін просто бұл жерге жиналып отырсыз, сөз үшін жиналып отырсыз. Иә, мен ақпарат алғасын айттым. Ақпарат тұрғысы дұрыс беріп тұрған сіздің бір сөзіңіз үшін біз мына жерге жиналып отырмыз. Сіз ақпарат тұрғысы алаяқтық болған адамдардың мына жерде тек жартысы ғана. Бүкіл адамдарды сіз алаяқ деп айттыңыз. Алаяқ деп айттыңыз ғой, алаяқ деп тұрмыз. Алаяқ болып тұрмыз. Полный алаяқ санап тұр да. Сіз мына жерде 350 мың теңге. Так, біз жаңағы мына кісіде кешірім сұрасып, видеосын салып, қайтадан обратно салған қалай. Салам ғой, болды ғой. Жоқ, енді сіз айтқан жоқсыз. Ол айтқан жоқсыз. Сіз кешірім сұрайсыз. Сұраңыз. Ақпарат олай емес, қате ақпарат деп айтыңыз. Бұл кісінің реклама жүргізуіңіз келсе, бұл жерде осындай. Сіз мына жерге келіп жүргізбей қойыңыз рекламаны. Осы жерге келіңіздер, арзан болып шығады екен. Солай айтыңыз, пожалуйста, айтыңыз. Болады. Енді қарашы берген аға. Жерде мебель жиналмайды. Оған келсеміз, бірақ бізді алаяқ дегенге келсекеміз өзіміз ғана жауап. Бір шүріпті бұрайсап деп, ал бір шүріпті сіз бұрап көріңіз. Ана 10 шүріп па, 100 шүріп па, қанша шүріп болады? Негізі айтыңыз, ойланып айтыңыз. Басқа темамен сөйледіңіз де соны жерде. Берген ағаның ұсыныс бізге жасалады. Біз ары қарай істейміз. Жігіттер мына кісіден солай кешірім басқасы керек жоқ бізге. Болды. Вот қараңыздар, достар. Түсіріңдер ал, давайте. Вот менен керегі сіздерге кешірім, менің шынайы ақпарат үшін. Бүкіл мына халыққа айтыңыз, бүкіл жаңа сіздің алаяқ деген сөз 900 мың подписчигіңізге біз алаяқ. Біз алаяқ емеспіз ғой. Біз алаяқ емеспіз. Біз адам еңбегімізбен жүрген адамбыз. Онда айтыңыз. Көзің жетіп айтамыз ғой. Жаңа сіздің 900 мың подписчигіңіз бар ғой. Соларға айтасыз. Алаяқ болғанымыз үшін. Бір әңгімені естіп, сол бәрі алаяқ деп осы шашуға болмайды ол. Қазір кейбір клиенттер звондап жатыр, ақшамызды қайтар деп. Жігітше ма? Міне екі адам маған сөйтіп айтты. Бізге де айтып жатыр бәрімізге. Сендер алаяқ екенсіңдер деп. Көрдіңіз ба? Мен кеше бағасын айтып берем дегенде керек жоқ негізі. Осындай баға болып шығатын осындай аласа ғой. Зәуре деген кім ол? Зәуре деген кім? Телефонда отыратын қыз ғой. Ол бізден алған информация ғой болды. Сіз мебельге араласпай қойыңызшы аға. Басқа жұмысымызбен жүре беріңіз. Қытайға барыңыз. Қытайдың ана станогын көрсетіп жүре беріңіз. Бәрін білеміз еститін. Былай қарап отырсаңыз, бұл мына жерде тұрған біздердің енді сөзін шыны керек қой, біздің ата кәсібіміз, араласпай қойыңыз оған.
Қазір уже бет-бетеліміз түсіп кетеді. Біз қаншама адаммен келе жатырмыз, қанша адаммен халықпен сөйлесіп біз жұмыс жасап келе жатырмыз. Ертең айтамыз, оның өз алайық деп мысалы. Уже сіз өзіңіздің бет-бетеліңіз Қарапайым халық қой міне. Қараңыз. Сізді тыңдап отқан қарапайым халық. Біз мысалы мебельшікпіз. Мына кісі мебельшік емес. Бұл кісі Қытайдан товар әкеп сататын адам. Дұрыс па? Бұл кісі үйіне заказ берді, жарайды, солай дейді. Бірақ енді бізге мәлім емес ол жағдай. Енді біз қарапайым халық, мысалы халыққа жұмыс істейміз ғой бізде. Біз қарапайым халыққа жұмыс істейміз. Біз мебельшікпіз. Мебель құраймыз. Жаңағы оның шурупы қайда, ДСП-сы қайда, ПВХ-сы қайда, ДВП-сы қайда, балаларға беретін ақысы қайда, светі қайда, арендасы қайда, базардың арендасы, инстаграмның арендасы деген сияқты бар ғой. Налог бар. Оның бәрін есепте келген кезде ондай баға шықпайды. Біз енді пайда көреміз енді, көрмейді емеспіз, дұрыс па? Өзіміздің еңбегімізді аламыз. Ондай артық біз алмаймыз. Ондай артық миллион теңге деген ол өтірік ақпарат негізі. Біз ары кетсе бір 100-150 мың теңге пайда көреміз. Рас, міне. Оны апарасын, доставкаң бар. Оны көтеріп апарып құрап бересің бір күн. Оны клиенттің ризалығын аласың. Ол клиентке ұнай ма, ұнамай қала ма? Соны уайымдайсың. Күндіз түні ешқайға шықпай, ешқайға қыдырмай мысалы. Мебель жасап, тірлік жасап жүрміз біз. Енді бұл кісінің жаңағы бір-екі жалған сөзінің арқасында қаншама клиенттен айырылып жатырмыз. Мен содан кейін кеп халықты жинап айтып жатырмын мен. Даже задатқысын қайтарып бердік біз міне. Сол үшін кешірім сұрап айтыңыз халыққа міне. Саласына келіп алды да. Басқа, сол нәрсе оған чуылдамай. Бақтияр мырза, қазір мына жерде бәріміз бір-бірімізбен қылысайық келген жоқ. Біз бала шағамыздың наны үшін келіп тұрмыз мына жерге. Жанымыз шығып. Түсініңіз сіздер. Жалпы мына мысалы сіз блогерсіз, дұрыс па? Жалпы қазір блогерлер как будто бір әр жерден шыққан саңырауқұлақ сияқтысыздар да. Өзіңізге тиесілі, өзіңіздің қолыңыздан келетін затты жарнама жасасаңызшы. Өзіңізге мұрныңызға иісі келмейтін затқа мұрын сұқпау керек, тұмсықты. Сондықтан мына сіз айтасыз да сөзіңіздің аяғында халықпен біргеміз дейсіз. А сіздің сонда мына тұрған халық па не? Халық емес па не? Қарапайым халық. Сіз сонда шынымен халықты ойлайтын болсаңыз, біз мына жерде миллионер, миллиард емес қой. Сондықтан жалпы мен айтатын сөзім, мына мұрынға иісі келмейтін затқа тұмсық сұқпау керек. 15 жылдан бері мебель жасаймыз. Халықтың ағайынның арасына іріткі салмау керек. Хабары жоқ нәрсеге реклама. Болды жігіттер, Бақтияр мырза бәрін түсіндірді, түсінді, короче, үшін қазір Ал жігіттер. кешірім сұрап айтып беретін бәрін. Сен басынан бастап қайтадан. Бақтияр, сіз түсіндіңіз ғой, мен айтқанды. Жігіттер, тыныш айтып басын, мына кісінің сөзі естілмей қалады. Жеке салмаса, оны басқаша көреміз ғой. Салмаудан қорықпаймын, салам, міндетті түрде салам. Сендер де саласыңдар ғой, уайымдамай ақ. Тыныш. Жігіттер, тыныш. Бол, давай, бастай беріңіз, давай. Бақтияр мырза, айта беріңіз. Ана артып босан да қазір. Жігіттер, тыныш, жігіттер. Сабыр сақташы, мына тыңдаршы. Өмірбек, қойшы. Достар, кеше мен 1.109.000 теңге тұратын мебелді 308 деп салдым. Естеріңізде болса. Оның негізгі басты мақсаты мен информация алған кезде 1 метрден 77 мың теңге есептеген кезде 4 метрдің бағасы 308 мың шықты. Сол рекламаны мен алдына салдым. Бірақ осы жерде сол әңгіме мына жерде мебельшіктермен келген кезде ол баға басқаша болып шықты. Сондықтан да мен қате информация жібердім. Ол бір, екінші. Мына жерде менің құйтырқы сөздерім негізі мебельшіктер, мебель жасайтын кісілердің мүддесіне кіріп кеттім да мен, жеке мүддесіне. Сондықтан да сіздерден кешірім сұраймын. Не бар болғаны мына жерде негізі мен берген ағаның цехы бұл сіздер ана мебель жасайтын кісілердің
основной цехын және дайындап беретін жер бұл жер. Енді мебель керек болатын болса, ол басқа мебель жасайтын жерлерге хабарласасыздар, бірақ кешегі мен 10 адамға мен бәрібір апарып өзім сөзіммен апарып есептеп мен толық бағасын шығарып беретін боламын. Бірақ мебель жасайтын кісілер, мен сіздерден шынымен кешірім сұраймын. Ойбай жоқ, ол мен өзім жеке айтылып жатқан әңгіме, потому что қараңыздар, бүкіл халық нарда жиналып тұр. Бүкіл халық жиналып тұр. Өйткені неге? Бұлардың да бала шағасы бар, бұлардың да барлық жұмыстары бар. Енді өз еркімен кешірім сұрап өз еркімен кешірім сұрап тұрмын, өз еркімен уайымдамай қойыңыздар. Айналдырып жібер мына видеоны былай, болды. Инстаграмға сала сал, өз инстаграмға. Болды ма? Сенде подписчик емеспіз ғой, саған салып.